Мемлекет басшысы бүгін Францияның сыртқы істер министрі Лоран Фабиусты қабылдады. Кездесу барысында екі елдің сауда-экономикалық және инвестициялық серіктестік мәселелері қаралды. Тараптар халықаралық саясат, өңірлік және жаһандық қауіпсіздіктің кең ауқымды мәселелерін сөз етті. Лоран Фабиустың Қазақстанға сапары екіжақты ынтымақтастықты кеңейтуге, бұрын қол жеткізілген түрлі салалардағы уағдаластықтарды іске асыруға бағытталған. Мемлекет басшысы екі ел арасында Назарбаев-Оланд екіжақты комиссиясы аясында жемісті жұмыстар жүргізіліп жатқанын және бұл кездесулердің жалғасын табуы маңызды екенін атап өтті. Таяу уақытта Франция президентінің Қазақстанға келмек ниеті бар. Біз үшін Франция Еуропалық одақ елдері арасындағы ірі инвесторлардың бірі саналады. Қазіргі уақытта біз түрлі қызмет салаларындағы 25 бірлескен жобаны іске асырудамыз. Екі жақты өзара іс-қимылды дамытудың келешегі өте зор. Бүгінде Франция мен Қазақстанның бірқатар біртұтас мәселелер бойынша көптеген ортақ ұстанымы бар. Өйткені біздің елдеріміз бейбітшілікке және тұрақтылықты дамытуға ұмтылады. Францияның сыртқы істер министрі Лоран Фабиус бастаған осы елдің бизнес делегациясымен премьер-министр Серік Ахметов те кездесті. Кездесу барысында сауда-экономикалық және инвестициялық салаларда Қазақстан-Француз екіжақты қарым-қатынасын одан әрі нығайта түсу мәселесі бойынша пікір алмасылды. Францияны Еуропадағы негізгі саяси және экономикалық әріптес деп атаған Серік Ахметов барлық салаларда және барлық деңгейде диалогты дамытуға мүдделіміз деді. Сыртқы істер министрі мен Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов та кездесті. Жиында Ауғанстан мен Иранға қатысты мәселелер қаралды. Кездесу соңында білім және ғылым министрі Бақытжан Жұмағұлов Францияның сыртқы істер министрлігімен білім және ғылым саласындағы байланысты нығайтуға қатысты келіссөздерге қол қойды.